Жительница Алматы Еркегуль Ейджинханкызы не может вернуть в Казахстан из Стамбула двух дочерей. Одна поехала сдавать туда вступительный экзамен в магистратуру, другая уже учится в одном из местных вузов. На сегодня в Турции подтверждено свыше 9000 случаев заражения коронавирусной инфекцией. В мире, по которому распространяется пандемия, отменяется все больше авиарейсов и закрываются воздушные пространства. Все, чего хочет Еркегуль, это благополучного возвращения дочерей. Балаларды оқудан босатқан кезде бір бізге қатты кедергі болған дүние жаңағы ұшақтың билетінің күрт қымбаттауы болды. Елшіліктен шара қолданып чартерлық рейстер шығарды деп естідік. Ал қазіргі таңда рейстің ұшақтың билетінің құны менен қай күнге екені әлі белгісіз. Балалардың денсаулығына қатты алаңдаймыз. Тезірек ортамызға оралса екен дейміз. Есть и те, кто полагает, казахстанцам, застрявшим за границей, следует временно запретить въезд в страну. Раз они не могут воссоединиться с семьями, пусть остаются за рубежом. Так считает художник Бейкен Серикбай. По его словам, это поможет предотвратить распространение инфекции среди населения. Ішкі көліктердің бәрі тоқтатылды. Ал сырттан әуе жолымен ұшақтар ағылып келіп жатыр. Ол ұшақтар өздерімен бірге шетелде індет таратқан, яғни мына коронавирусты жұқтырған азаматтарды алып келіп жатыр. Бұл мүлдем дұрыс емес. С этим мнением едва ли согласна Есенгүл Капқызы. Она с трудом вернулась домой из Великобритании. По ее словам, идея не пускать на родину тех, кто оказался за рубежом, может дополнительно усугубить их положение. Егер сіз визаңыз аяқталып, шетелдің жаңа сол мемлекеттің территориясында қалып қойған болсаңыз, ең бірінші сізге жаза тағайындалады. Ол жаза мүмкін сізді сол мемлекеттің аймағынан күшпен шығарып жіберу болуы мүмкін, келесі де қайта кіргізбеуі мүмкін, немесе үлкен айыппұл салуы мүмкін. Ұлыбритания болсын, жалпы батыс елдері болсын, шетелде медициналық сақтандыру деген бар. Егер сіздің қолыңызда медициналық сақтандыру жоқ болса, сіз ешқайда қарала алмайсыз. В Соединенных Штатах, где коронавирус распространяется стремительными темпами, немало казахстанцев, которые там учатся или работают. Один из них – Жолдас Орсбаев, студент университета в штате Мичиган. Он решил не возвращаться на родину в ближайшее время. Көбіне оқуды биыл тамамдайтындар елге қайтып жатыр. Себебі сабақтар семестр соңына дейін онлайн тәртіпке ауысқан. Ал мен қалуды шештім. Біріншіден, менде тағы бір жыл оқу бар. Екіншіден, егер қазір елге қайтсам, күзгі семестрде пандемияның кесірінен мұнда қайтып келе алмай қалуым мүмкін. Қазір ақштағы пандемияның таралуы кескінін үш категорияға бөлсек, ең қауіпті аймақтарға Нью-Йорк қаласы кіреді, ал мен оқып жатқан Мичиган штаты екінші категорияда десем болады. По данным Министерства иностранных дел, в период с 27 февраля по 16 марта страну покинули 435 тысяч человек. Большинство уже вернулись на родину. В официальных аккаунтах МИДа Казахстана в соцсетях сообщается, что посольства помогли эвакуировать казахстанцев из всех стран, где ввели карантин, например, Франции, Испании, Украины, Чехии и Саудовской Аравии. Сколько граждан не могут вернуться из стран, страдающих от коронавируса, но не вводивших меры полной изоляции, неизвестно. Манас Кайртайло, Азамат Жанкатов.